Көрсүгүнүнө орой дәстүрү масыл Казынам атты калалык байкоо өттү. Достор мәдениет сарайы, Көкше мәдениет үйү менен калалык акпараттык китапханалар жүйесинин ужумдары Казактын улуттук мәдениетинин асылдарын ортага салып өз ара сынга түштү. Көрүшү күнү Наурыз мейрамынын баштоо деуге болот. Адамдын адам менен жылдын жыл менен көрүшүп кавышкан шагы бул. Пенденин аузу акка, мал аузу көккө тиген шак. Көкше жұртшылыгы атаулы мерекени Казактын улуттук дәстүрлөрүн жаңыртуудан баштады. Сайыс 4 кезеңнен тұрды. Оның негізгі бөлімі қатысушылардың ежелден халқымызға тән әдет-ғұрпын көрсетіп, сахналық көрініс қоюы. Ұжым салт-дәстүрдің мағынасы мен мәнін ашып, ұмыт болған маңызын айшықтауы тиіс. Көкше мәдениет үйі ерекше дайындықпен келген қойылымын қарап отырып, байқауды тамашалаған жұрт Қазақ ауылындағы шынайы әрі қонақжай қара шаңырағын көргендей болды. Дәл осы ырымжыраларды таңдаған себебіміз өйткені басқа мерекелерден қарағанда ұмыт болып бара жатқан салт-дәстүр екені белгілі. Бұл салт-дәстүрді жаңғырту ретінде жаңағы көбісі қолға алмай кеткен еске түсіру үшін қолдандық деп айтуға болады. Байқауда есік ашу, қалта ақтару, белбеу шешу, шолпы тағу, құда күту мен сырға салу сынды қазақ мәдениетінің інжу маржандары ел назарына ұсынылды. Мұндай байқау Көкше жерінде алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Айналып кеткен тәуелсіздіктің арқасы ғой бәрі. Анау қазақ баласының мерейінің үстем болғандығы, осы өткенді тарихты мынау жастардың бойына қазіргі дарытып жатқандығы ол өте үлкен шаруа. Тәуелсіздіктің арқасында өлгеніміз тірілеп, жаңағы кейінгі күндеріміздің бәрі алға басып жатқан жағдай міне соның бір көрінісін бүгін көріп отырмыз. Ата бабамыздан қалған бай мұрамыз ұлыстың ұлы күні қарсаңында еске алынып, жыл құтты қадамнан бастау болды. Мәдени шаралардың қазақ дәстүрінің қазынасымен қабысуы алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Анар Рахымжан, Алиша Шакубаев, Көкше ақпарат.